Ал ендігі сөз Зейнет кезет жобасының жүргізушісі Нұрболат Жаңабекұлында. Нұрболат, бүгінгі шығарылым қандай тақырыпқа арналып отыр? Қайырлы кеш, бүгін зейнетақы жинақтарының сақталуына берілетін мемлекеттік кепілдік туралы айтпақпыз. Мәселен, қазір миллиондаған қазақстандықтың бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында жеке шоттар бар. Олардың жалақыларының белгілі бір бөлігі ай сайын сол шотқа аударылып тұрады. Бұл орайда кез келген адам зейнетақы жинақтарының қорғалғанын қалайды. Ал жылдар бойы жиналған қаржы азаюы мүмкін бе? Қандай тәуекелдер бар? Рет-ретімен баяндаймыз. Биылғы жылдың бірінші қарашасындағы жағдайға сәйкес бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында міндетті жарналар бойынша 11 миллион 500 мың бірліктен астам шот ашылған. Ал жинақталған сомма 14 триллион теңгеден асады. Міне осыға мемлекеттік сақталу кепілдігі қолданып қана қоймай, жинақтар көбейіп отырады. Мысалы шартты кейіпкер ретінде Еркебұлан есімді азаматты алайық. Еркебұлан өндірісте 20 жылдай жұмыс істеген. Сәйкесінше ай сайын бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына табысының 10% аударып тұрды. Сөйтіп ол 15 миллион теңге жинады делік. Бірақ бұл сомма тек жарналар есебінен жиналған жоқ. Себебі мұнда инвестициялық кірістің де үлесі бар. Яғни ұлттық банктің әртүрлі бағалы қағаздар мен активтерге салған инвестициясынан түскен табыс жинақ сомаға қосылады. Ал егер зейнетке шыққан кезде жинақталған инвестициялық кіріс инфляция деңгейінен төмен болса, айырмашылығын мемлекет өтейді. Айта кетейік, Қазақстан зейнетақы жинақтарының сақталуына мемлекеттік кепілдік беретін әлемдегі жалғыз ел. Демек, уайымдауға негіз жоқ, өйткені жылдар бойы жинаған қаржыңыз инфляция деңгейінен ешқашан төмен болмайды. Мұндай өтемақы қандай жағдайда беріледі? Бұл сауалға менің кішкентай көмекшім Теңгетай жауап береді. Теңгетай. Рахмет, Нұрболат. Салымшылар зейнет жасына келгенде мемлекеттің кепілдігі бойынша өтемақы алу құқығына ие болады. Яғни ол ерлер үшін 63, әйелдер үшін 60 жас 6 айдан басталады. Сондай-ақ бірінші және екінші топтағы мерзімсіз мүгедектігі бар адамдар мен өзге елге түпкілікті қоныс аударғандар, міндетті зейнетақы жарналарын, міндетті кәсіптік жарналарды аударған шетелдіктер мен азаматтығы жоқ адамдар үшін осы тәртіп қолданылады. Ал егер салымшы қайтыс болса, кепілді төлемді мұрагерлері ала алады. Рахмет, Теңгетай. Айтпақшы, қазір зейнет жасына келген отандастарымызға құжат жинап табан тоздырудың қажеті жоқ. Тіпті бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына да бармайсыз. Бар болғаны бір ғана өтініш жазасыз. Бұл туралы толығырақ бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қор акционерлік қоғамының басқарушы директоры Мұрат Шәріпов айтып береді. Мұрат мырза, қайырлы кеш. Төлем тағайындалу үшін қайда жүгінеміз? Мемлекеттік кепілдік алу үшін тәртіп бір шығар, қандай құжаттар қажет? Қазір зейнет жасына келген адамдар халыққа қызмет көрсету орталығына, яғни азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясына жүгінеді. Сөйтіп мемлекеттен базалық ортақ зейнетақы және бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан төлемдер алуға өтініш білдіреді. Сол өтініш негізінде арнайы әзірленген әдістеме бойынша әрқайсына жеке-жеке төлем есептеліп, азаматтардың банк шотына жіберіледі. Осы ретте зейнетақы жинақтарының сақталу кепілдігі туралы тағы бір маңызды ақпарат қоса кеткім келіп тұр. Егер салымшы жинақтардың бір бөлігін инвестициялық портфельді басқаратын компанияға аударған болса, онда мемлекеттік кепілдік сол компанияның кепілдігімен ауыстырылады. Яғни компания сіздің зейнетақы активтеріңіздің басқару кезеңінде кірістілігін ең төменгі деңгейін қамтамасыз етуге міндеттелінеді. Жауабыңызға рахмет. Міне, көріп отырғандарыңыздай, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы біздің қаржымыз мемлекет тарапынан толықтай қорғалған. Құрметті демалысқа шыққан әрбір азаматқа сол сәттегі инфляция деңгейі ескеріліп, нақты жинақталған соммасы беріледі. Бұл туралы Қазақстан Республикасының Қазақстан Республикасында зейнетақымен қамсыздандыру туралы заңында да белгіленген. Бүгінге осы, аман сау болыңыздар.